салмай мен өмірден өтем бе өмір болып басталады өзіңе туған жерін ата қоныс мекенде Бүгін біздің студиямызда сонау оңтүстік Қазақстан облысынан келген Сарын тобы. Қош келдіңіздер. Алдымен құттықтап қояйық. Кешеден бері үлкен жаңалық болып жатыр елімізде. Яғни Шымкент қаласы республикалық маңызы бар қала мәртебесін алып отыр. Астана, Алматы, Шымкент. Түркістан облысының құрылуы да құтты болсын. Рахмет, рахмет. Көп рахмет Аллаға. Ал енді өздеріңіз 2017 жылы құрылдыңыздар, солай ғой? Шәмші Қалдаяқов филармониясының жанынан. Жалпы сол сәтті қысқаша айтып өтсеңіздер. Біздің құрылу себебіміз енді Шәмші Қалдаяқов атамыздың менің Қазақстан атты конкурсы 4 жылда. Сол конкурсқа енді Шәмші Қалдаяқов атамыздың жаңағы
қабырғасында істеп жатқандықтан қатыспағанымыз сын болады ма деп жаңағы топ болып қатыстық. Оған дейін де біз енді жеке-жеке өнер көрсетіп жаңағы республикалық халықаралық деңгейде конкурстарға қатысқанбыз. Сол бірінші біздің бастамамыз сол болды. Қазір енді міне оңтүстік Қазақстан облысының ыстық сәлемін арқалап келіп, елордамыз Астананың 20 жылдығына орай ұйымдастырылып жатқан концерттерге қатысып жатырсыздар. Көрерменнің ыстық ықыласына бөлену сезімі туралы айтып өтсеңіздер. Астана қалай қарсы алып жатыр? Астанаға жылда келеміз негізі. Өте біз Астанаға барасына деген кезде уже қуанып тұрамыз да. Биыл қаласа, биыл ертерақ келіп қалдық. Жылда осы қала күніне қарай келетін еді. Биыл ертерақ келіп, енді жақсы ғой жылда біз. Халықта, халықтың қошеметі, бізді қабылдау жаңа өнерді бағалайтын. Астана қаласының, біз Шымкент қаласының атынан және де Сарын тобының атынан 20 жылдықпен шын жүрегімізден қатты құттықтаймыз сіздерді. Көп-көп рахмет. Рахмет, өнерлеріңіз өрге жүзсін. Бүгін мінекей әдемі әнді, халық сағынып қалған әнді көрермендер назарына ұсындыңыздар. Енді студияға келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Сізге рахмет. Сонау көрермен. Сонау оңтүстік өңірден бүгін мінекей Астанаға өздерінің ыстық сәлемін ала келген Сарын тобының жігіттері Болат, Жамбыл, Бағдат бүгін біздің студиямызда қонақта болды. Қымбатты көрермен, Алтаң Шолпан бағдарламасы ары қарай жалғасады. Енді бір күліп алайық. Таңғы әзіл айдары.